Сенің өтірікші роднойың. Короче, үйде семеркам бар ғой менің. Соны братанның көзінше көтін екі рет айналдырамын да, буферін қосып қаламын. Менің гелигіме ауысшы дейді ғой. Жоқ ей дегенсің. Таста. Ей, еркекші. Астанада стройка істеп жүрмін ғой. Төртінші этажда аяғым тайып құлап кетемін де, бригадир қарап тұрып, бә, ұрысып бере ма деп үстін қағып кете бергенсің. Басым жарылып қанап жатыр ғой, өтіп сырт-сырт қойып кете бергенсің. Маспын ғой, братан. Тойдан шыққам, ішіп алғам да, ГАИ ұстап алды. Бә, кеттім деп тұрмын. Тұрамын да, ГАИ-ге 300 теңгесін беріп шешіп кеткен. Бас 200-бен келе жатырмын ғой кәдімгі. Жоқ, 300-бен айдап келе жатырмын. Қаншамен келатсың өзі? Машинамен келе жатырмын. Сөйтемін да, бір мынандай тасқа соғысып аударылып кетемін ғой бүйтіп. 8 рет па, 15 рет па айналады ғой машина бүйтіп. Туалет қазып жатамыз да, и алтын тауып аламыз ғой мынандай 6 метрден кейін ба ше. Қумаш, оны не істедің? Еркек ше, соның бәлесін аулақ деп көміп үстінен тышып тастап, жауып тастап, туалет тұрғызып тастады да. Балыққа барамыз да, батяның 1300 теңгелік қармағымен 25 килограмм сазан тартып келетін, қармақ сынып кетеді ғой. Жылқыны ора-ора балық мына жеріне тартып ұстап алып, шығарып алған. Қойшы. Шұқыланып қалған брячкин. Әкеш, біреуін берші ана. Ей, құлатыла ма ананы? Ей, абайлашы. Ей, қор, алып кел бар мынау. Қуыр енді. Малсың ба, ішіндегісі қайда? Жаңа жолда жарып алдым. Ой, тегін қуырамыз енді. Ей, ей, ойнап айттым. Футболкаң болды ма? Кішкене күйдіріп алдым. Басың істей ма, жұмысқа бару керек. Қойма, жерді күйдіресің қазір. Бетіңе қой. Ей, тамақ не қылдыңдар? Ей, стена жеп жатқан несі? А? Қарап кетті. Ей, ей, мал, не істейін деп жатсың? Алған орындық ұнады ма, новыйдан? Иә. Істеп тұр ма, айналшы кәні. Істеп тұр. Айнал бол. Ой, мыналарға ештеңе алуға болмайды. Қой, жыртады бәрін, жыртады. Кет бар. Саламатсыз ба, ағай? Қалайсыз? Режимеші кешіккен. Саламат па, Юсупова? Иә, иә, ағай, мен ғой Юсупова деген. Бірінші рет айтайын деп тұрмын, машина үйретесіз ғой, иә? Давай, от алдыр, кеттік. От алдым. Ұмытпай тұрып шаш суретке түсіп жүріңізші. Қазір подружкаларыма бәріне көрсетемін, мақтанамын ғой. Мына руль, панель бәрін аласыз ғой, иә? Болды ма? Вокзал жаққа қарай дейікші, иә, вокзал жақта жігіттің тұратын еді, сол көрсін. Машина бүйтіп ше, кетіп барғанды көрсінші, ағай, өтініш сізден. Музыканы қоя салыңызшы, музыка біртүрлі екен, музыкасы. Дүкш дүкш деп жүрейікші, қойыңызшы. Keep looking at my, cause it don't mean a thing if you looking. Дерға салды, артқа қарай жүр енді. Өмірімде бірінші рет артымен берейін деп тұрмын. Бір метр тұрыңызшы. Алло, машина айдап бара жатырмын, артқа қарай жүріп бара жатырмын. Өлә, машина соқты, мен кадр отырмын. Е, көзіңе қарап жүрсе, айнала машина айдап тұр қой. Құрса былай қарай. Юсупова, телефон таста, машина қара дұрыстап айдасай. Қазір тұра тұрсаңшы, құрбым звондап отыр ғой. Айналайын, оның бала шағасы білесіз ба? Көп күйеу тастап кеткен, алиментті кім төлейді? Күйеуі төлеп жүрген жоқ вообще. Хабарлап, мамасы инвалид. Айналайын, Юсупова, сен көлік соғып тұрғанды білесің ба өзің? Не, отсыз барып көрсеңізші кім екен? Ертең туған күнім ғой. Ей, ертең туған күн ғой, не сыйлайсың туған күнге, а? Ей, саған нормально зат сыйладық қой, е? Че там? А? Ей, жеңге бір подарка алатын болсаңдар, маған көрсетіп ала беріңдер. Мен көрейін, ертең ұнамай басқа біреу киіп жүрмесін. Или ақшасын беріңдер. Брат, сен бүгін түнгі 12-ден кейін туған күнің ғой, Ей, жоқ ай, туған күнім қыста өтіп кетті. Просто по документу осылай жазылып кеткен. А. Батянікі сол кезде ғой, қасына жазылып. Бірақ бүгін тойлайсың, иә? Е, көремін. Мына сумканы қарашы, брат. Деске. Дескі, дескі. Мына футболканы қарашы, брат. Күшті екен. Осындай киімдерім болса ғой, шіркін. Жігіттер, торт шаптайтын болсаңдар, айтыңдар. Үйден жаман киім киіп шығайын 12-ден кейін. Болды, болды. Киімді бүлдіріп алмаңдар. Давай, давай, брат. Бүгін ойлаңдаршы, менімен бірге Роналду туылған ғой. Е, Базар жоқ, базар жоқ. Директіне жаздым, енді оқу керек, бірақ оқымай жатыр. Е, родной, бүгін туған күн жасайсың ба? Е, жоқ, Ранды, бүгін туысқандарға жасап жатыр. Ертең шақырамын ғой сендерді. Жақын достарым қасымда, қасымда. Гайкуа. Ең малский әңгімелер. Брат, А деш? А, Б. Е, родной, осы қалжан қайда? Қалтамда. Е, родной, сен машинаң автомат па еді? Жоқ, пистолет. Е, жаңа магазиннен алған сэндвич дәмі қандай екен, е? Қоңыр ғой, брат, қоңыр. Е, родной, ес жапсай. Неге? Көтін тасқа шифонер. Е, родной, қайда кеттің? Қаскелең. Қаскелең деп, Қаскелеңге кетіп қалып жүрме? Родной, кілтті бере салшы. Жоқ, брат, жүрегің кілтін берші. Жүрегің кілтін. Е, Жеги, алдында қыз бар еді ғой, білесің ба? Е, е, е. Сол соңғы кезде бұзылып жүр. Йо, СТО-ға апару керек, брат. А. Сенің ДП досың. Тфу. Родной, мен қазір жерге қарай түкіремін да ше. Жерге түкірігім түсемін дегенше жүгіріп түссең, 5000 теңге беремін. Давай, давай, давай. Қалдыршы, брат. Қалдырмай қойғансың. Е, маска ат, қазір өтіп күлесің. Давай, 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 өтіктен, давай. Такая лайф.